Қаламыздың жастар ресурстық орталығы жас таланттарды қолдау мақсатында түрліше кештер мен конкурстар өткізуде. Күні кеше өткен Арбат фестивалі соның бір дәлелі. Қаламызда біз білмейтін қаншама талантты жастар бар. Соларды қолдап, халыққа танытып, өнерлерін әрмен қарай шыңдау мақсатында осы кеш ұйымдастырылып отыр. Болам деген баланың бетін қақпа белін бу деген сөзді өздерін ту еткен жастар ресурстық орталығы кешті өте жоғары деңгейде ұйымдастырған. Бүгін қаламызда осындай Арбат фестивалден қала жастарының басын біріктіріп, кешкі уақытта жастардың бос уақытын тиімді өткізу үшін осындай фестиваль ұйымдастырып отырмыз. Шараның мақсаты жастардың кешкі уақытын тиімді пайдалану және де қаламыздағы өнерлі жастарды осы бір ортаға жинап, өнерлерін ортаға салу. Бұл шара осымен биылғы жылы екінші рет өтіп отыр және алдағы уақытта әрбір екі апта сайын жасаймыз деп жоспарлап отырмыз. Және барша қала жастарын осы біздің фестивалімізге белсенді қатысуға шақырамыз. Өнерпаз жастар және сол өнерпаз жастардың өнерін тамашалағыларыңыз келсе, әр екі апта сайын Арбатқа жиналсаңыздар болады. Бұл аптаның әрбір күндері өзіміз жастар орталығының Инстаграм парақшасына жариялайтын боламыз. Кешкі сағат 8-ден түнгі сағат 11-ге дейін болады. Фестивальді тамашалауға келген халықтың қарасы өте көп. Еңбектеген жастан еңкейге қартқа дейін кешті тамашалап, өте керемет әсері демалып қайтты. Түрліше ойындар мен TikTok желісіндегі билерден жас бүлдіршіндер арасында жарыста өтті. Мұндай шараларды қала көлемінде көбейтіп жастарға әрмен қарай даму жолына көмек берілсе, нұр үстіне нұр болар еді. Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Мадина болады. Бүгінгі гитара фест шеруінде мен сіздерге таптымау сені атты әнін шырқамақшымын. Және де бүгінгі кеш жоғары деңгейде өтіп жатыр, маған өте қатты ұнап жатыр. Менің ойымша бүгінгі кеште көптеген жастарымыз өте жақсы көңіл күйде қайтады. Барлықтарыңызға сәтті күн болсын. Бұл кеш әрмен қарай әріпті сайын өз жалғасын табады. Кештің өту барысы туралы жастар ресурстық орталығының Инстаграм парақшасында жарияланып отырады. Еркен Азатқожа, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы.